Жаңа жыл қарсаңында балаларды қуанту зор ғанибет. Күні кеше қаламыздағы балалар дамыту орталығының қорытынды іс-шарасы ұйымдастырылды. Талантты шәкірттердің шығармашылық кеші туралы келесі бейнематериалымызда. Балалардың шығармашылық қабілетін дамытуды қолға алған орталықта домбыра, ұлттық би, вокал, сурет, мүсіндеу, дизайн, шахмат үйірмелері жұмыс істейді. 14 жастағы Расул Жеткерген осыдан 2 жыл бұрын ұлттық аспапты үйренуге ынта білдірген. Талапты жас бүгінде Айзере орталығының мақтанышы. Ұжыммен үлкен сахнада өнер көрсетіп жүр. Түрлі конкурстардың жеңімпазы бұл жолы қорытынды шараның жүргізушісі ретінде танылды. Айзере балаларды дамыту орталығына 2 жылдан бері өнер көрсетіп келемін. Және де мен осы уақытқа дейін қолына домбыра ұстап көрмеген бала едім. Ұстаздарының арқасында біраз қазақтың өлеңдерін жатқа біліп, домбыраның құлағында ойнайтын дәрежеге жеттім. 2 жылдың ішінде 30-ға жуық әндерді мен жаттап үлгердім. Мен қазір дәстүрлі ән үйірмесіне қатысамын және күй бағытында өзімді дамытқым келеді. Айзере орталығында 200-ден аса бала 5 бағыт бойынша тәрбиеленіп, кәсіби мамандардан дәріс алуда. Олардың әрқайсысы қорытынды кеште өз өнерін паш етіп, ата-аналары мен ұстаздары керемет әсерге бөленді. Мен көп балалы анамын. Мен өзім 3 балам осы орталыққа, Айзере орталығына қатысады. Айзере орталығына керемет әсер алып келеді балдарымыз. Ашылып, өздерін деңгейі көтеріліп, сабағына да көмектеседі, шахмат үйірмесіне қатысады, ол математика жағына көмектеседі, домбыраға қатысады ұлым, биге қатысады, дизайнерский сурет сабағына да көмектеседі, керемет сезіммен келеді үйге. Жалпы үйірменің балалар үшін маңыздылығы баланың мәдениетін қалыптастырады, балалардың бос уақытын ұтымды пайдалану, баланың бойында ашылмай жатқан сан қырлы талантты дамытуға мүмкіндік беретін тәрбие жолы десе қателеспейміз. Келер жылдан бастап үйірмелердің санын көбейтуге ниеттіміз. Қала орталығынан ашып, спорт залдарын ашып, бокс бар, таеквондо бар, шахмат түрлерін ашуға жоспарланып отыр. Мерекелік кеште өскелең ұрпақтың талантын ұштап жүрген ұжым қызметкерлері марапат төрінен көрінді. Мерекелік кештің ең керемет сәті орталықтан тәлім алып жүрген барлық балаға жаңа жылдық сыйлықтар үлестірілді. Елдос Асан, Санжар Мансур, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.